айтқанда, екі адамды екі қой ұрладыңдар деп азаптаған полицейлер сотталды. Оларды қалалық сот күдіктіні заңсыз ұстады, азаптады деп танып, төрт полицейді 4 жыл, екеуін 3,5 жыл түрме жазасына кесті. Бәрін құқық қорғау органдарында жұмыс істеу құқығынан 3 жылға айырды. Сотталушылар мен туыстары үкімге келіспей шу шығарды. Олар тергеу бір жақты өтті, дәлел мен сараптама нәтижесі бұрмаланды деп санайды. Ешқана дәлелденбеді. 27 сот отырысы болды. Мен өзім біреуінен қалмай келдім. 27 сот отырысында бірде-бір қойған олардың дәлелдері дәлелденген жоқ. Полицейлердің бірі сотталуына прокурор Берік Бегалиев айыптады. Жала жапты, бізді соттауға прокурор мүдделі болды десті. Сотталған полицейдің әкесінің айтуынша, прокурор айыпталушының бірінен пара сұраған. Прокурор Бегалиев азаттыққа мұны жоққа шығарды. Менің балам қатысы жоқ. 5,000 ақша бермедің деп, спец прокурорға. Және балдар сатпаның, сен айта салмадың ба көрдім деп, сол үшін қамап отыр. Сотталған 6 қызметкер Түркістан облысы Сауран аудандық полиция бөлімде жұмыс істеген. Олардың бірі Бекзат Құдайқұл, криминалдық бөлімше бастығы. Қалғандары Азамат Мейірман, Рахат Шегеев, Ерсейт Еденов, Бексұлтан Өсербай және Алтынбек Әженов учаскелік полиция қызметкерлері. Тергеушілер келтірген жалғыз дәлел осы видео. Бұл Түркістан облысы Сауран аудандық полиция бөлімшесінің дәлізі. Азапқа шыдамай айқайлап жатқан адамның дауысы бөлімшедегі кабинеттердің бірінен шығады. Бірақ бөлмешіндегі камера полиция бөлімшесінің айтуынша сол күні істемей қалған. Тергеушілер анықтаған мәлімет бойынша 6 полицей 2 қой ұрладың деп 2 адамды сұраққа алған. Прокурордың айтуынша қызметкерлер олардың басына пакет кигізіп, тұншықтырған, ұрған, аяқ киімдерін сүртуге мәжбүрлеген. Екі күдіктінің тергеуден соң денсаулығы нашарлаған айтылады. Азапталған күдіктілер Нұрболат Өмірбеков пен Дәулеткелді Досан қылмысты мойнына алуға мәжбүр болған. Кейін бұл іс дәлел болмағандықтан тоқтатылған. Жәбірленушілер сот үкімін тыңдауға келмеді. Бұған дейінгі сот отырысында жәбірленуші Өмірбеков полиция бөлімшесіне жұмысқа тұрғанына 2 ай болған айыпталушы полицейге кешірім берген, қалғанын кешірмейтінін айтқан. Оның сөзінше, полиция бөлімшесінде азапталғанын дәлелдеу оңай болмаған. Қорғау органдары істі қасақана ұзаққа созды, тергеуге құлықты болмады дейді. Қазақстан билігі түрмеде азаптау барын мойындайды, онымен табанды түрде күресіп жатқанын айтады. Ресми дерек бойынша түрме мен тергеу органдарында азаптау бойынша шағымдардың 1-2 пайызы ғана сотқа жетеді. Қозғалған істердің 80 пайызы дәлелденбеді деп жабылады. Мейірім Бақжан, Дилара Иса, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.